Лиллаху ас-салату ас-саляму аля сайидина расулиллах ва алихи ва сахбихи ва ман вала ва баъд. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Аллаға мақтау, пайғамбарымызға салаваттар болсын. Алла субхан ва тала баршамызды өз рахметіне алып, қиямет күні жүздерім жарқ еткен болсын. Ибн Атой Искандарийдің 27-ші хикметі. Былай дейді: Мен ашрақат бидаятуху ашрақат нихаятуху. Біз өткен сабақта жалпы адам соңғы демі жақсы болу үшін бастапқыда Алла субханаһу ва тааланың құлшылық еткен, яғни әмірлеріне жүгіну керек деген едік. Бүгінгі негізгі хикметімізде соның несі жалғасы болып есептелінеді. Яғни кімнің бастапқы іс-әрекеттері жарқын болса, соңы да жарқын болады. Енді бұл жердегі жарқын деп жатқанымыз, бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның Алла субхану ва тағала тарапына алып келген несі шариғаты. Міне осыны жақсы бекем ұстаған болатын болса, онда өлімнің соңы жақсы болады дейді. Ендеше негізі білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам бес нәрсе келмей жатып, бес нәрсенің қадірін біл деген, соның ішінде қартаймай жатып, жастық шағының қадірін біл деген. Міне жалпы адам баласы балиғат жасына жеткеннен бастап не істейді? Алла субхана ва тааланың әмірлерін орындайды, тыйым салған нәрселерін тыйылу. Міне сол кезде оған нестері дәптері ашылып жазылады. Міне осы кезде жалпы балиғат жасына толған ер болсын, әйел болсын, осы уақытқа қатты мән беру керек. Міне осы бастан бастап, яғни олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам алып келген нәрселердің бәрін орындау керек шамасы келгенше. Әрине енді толыққанды барлығын пайғамбарымыз несін сүннетін орындауға әрекет етеді бәрі, бірақ шамасына қарап. Біреулері оны толыққанды орындай алмауы мүмкін, біреулері мынаған ғана орындау мүмкін. Өйткені пайғамбарымыз сахабаларына сен мынам кейбір сахабаларына сен ашуланба деді, біреулеріне сен түнгі намазыңды жіберме, біреуін ораза ұста дегендей, әрқайсысына өзінің несі көтеретін нәрсесін айтқан. Бәріне осыны сендер орындаңдар демеген жоқ, бәлкім пайғамбарымыз салам айтқандай, егер мен сендерді бір іске әмір еткен болсам, шамаларың келгенше орындаңдар, егер де бір нәрседен тыйған болсам, онда міндетті түрде тыйылыңдар деді. Сондықтан да жастық шағында негізгі осы балиғат жасына толғаннан кейін адам өзі міндеттемелерін орындауы тиіс. Ең бастысы бұл жердегі сенім, екіншісі не тәрбие. Міне осы екеуінің қатты мән беру керек. Білесіздер, имам Ғазали жалпы жастайынан балаларды неге білімге құштарландырып, бірінші ақиданы жаттатқызу керек дейді, сенімді жүрегіне бекіту керек дейді. Егер де жаттайтын болса, ол қазір ол түсінбеуі мүмкін да, кейін естиді, бара-бара келе-келе не істейді, түсінеді. Түсінгеннен кейін не алады? Жүрегіне оны бекем етеді. Міне сондықтан да міне осы екі жағдай. Жалпы енді құлшылықтың білесіздер, әурат имам Ғазали осы өрттарды негізі күндізгі және кешкі деп бөлген. Күндізгісі жетеу, кешкісі қанша? Бесеу. Енді яғни адам баласы бұл дүниеге келгеннен кейін өзінің негізгі міндеті не екенін аңғарғаннан кейін, сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам алып келген нәрселерге ұмтылып шамасы келгенше орындайтын болса, иншалла оның соңғы жағы жақсы болады. Енді мысалы жаңағы имам Ғазалин айтып жатқан өрттары жетеуі күндізгісі болса, түнгі кешкі ол бесеу екен. Таң атқаннан бастап күн шыққанға дейін ол бірінші күндізгі өрт болып есептелінеді. Ол кезде не істейміз? Ол кезде не істейсіздер? Өздеріңізге мысалы көз жүгіртіп те қараңыздаршы, не істейсіздер өздеріңіз? Таң намазын оқисыздар, күн шыққанға дейін не істейсіздер? Ұйықтаймыз деді, ашық айтты. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам, оның сара жолын ұстаған сахабалары таң намазын оқығаннан кейін негізі күн шыққанға дейін ұйықтамаған. Күн шыққанға дейін намаз оқыды ма? Жоқ. Бәлкім нені істеді? Міне осы бірінші өрт дұға етті, құран оқыды, зікірлер айтты. Ең бастапқы не? Дұға. Дұға ол құлшылықтың іргетасы деп те айтқан. Мухул ибада деген ол ғибадаттың миы деген
тікелей аударатын болса, бірақ не? Ғибадаттың негізі деген сөз. Дұға ол, құлдың өзінің құлы екендігін аңғарту. Қолын жайып, ұлы Раббысынан не? Тілеуін тілейді. Міне бірінші осы дұға болатын болса, таң намазынан кейін. Екінші не? Зікір дейді. Зікірде енді жалпы әркімнің өзінің айтып жүрген нелері бар, зікірлері болуы мүмкін. Дағдыланған, үйренген. Алайда соны мысалы бірнеше рет айттық, мысалы хадистерде келеді, біреуін 100 рет, біреуін 70 рет дегенде. Енді осы жерде жалпы бір нәрсені қайталай бергеннен, негізгі бірнеше нәрсені аз-аз болса да үнемі қайталаса адам жалықпайды екен. Сонда имам Ғазали не дейді? Бірінші осы зікірге ля иляха илляллах вахдаху ля шарика ля, лахул мүлку ва лахул хамд ва хуа аля кулли шайин қадир. Осыны 10 рет айт дейді. Одан кейін субханаллах вальхамдулиллях ва ля иляха илляллах валлаху акбар. Осыны 10 рет айт. Ананы 10 рет айтып болғаннан кейін тез бітіп қалды да, енді екіншісін айтқың келеді. Екіншісіне не? Басқасын айт. Үшіншісіне субхан құддусу роббуна ва роббул малаикати ва рух. Төртіншісіне субханаллах ва бихамди субханаллахил азим. Алтыншы, бесіншісіне не? Астағфируллахи лази ла илаха илля хуал хайюл қайюм ва атубу илейх деген. Кейін аллахума анта анау дұға бар ғой. Ла муати лима манаъта деген. Яғни сен бергенің ешкім тия алмайды, тыйым салған нәрсенің ешкім бере алмайды дегенде. Осыны кейін ла илаха илляллаху хуал хаққул мубин. Бисмиллахи лази ла йадурру маа исмихи шайун фил арди ва хуа самиул алим деген. Кейін аллахума салли аля сайидина мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Соңғы Робби аузу бика мин хамазати шайтан ва аузу бика мин ан йахдурун деген. Міне осылардың бәрін егер де рет-ретмен 10 рет айтатын болса адам жалықпайды. Ары кетсе ол көп уақытты алмайды. Содан кейін не істейді? Құран оқысын дейді. Құран оқығаннан кейін осы тасбих аят жалпы осылардың мағыналарына көз жүгір. Жалпы осы дүниедегі жаратылыстарға пікір жүгіртсін дейді. Міне күн шыққанша негізгі пайғамбарымыз болсам сахабаларда осы нәрсені орындаған дейді. Одан кейінгі уақыт бұл бірінші несі уақыты. Екінші уақыты күн шығып духаның уақыты кіреді ғой. Яғни екі найза бойда күн көтеріліп духватул кубра дейді. Яғни бесінге бір сағат қалған уақыт. Міне осы аралық не духа уақыты дейді. Міне бұл кезде қандай міндеттемелер міндеттеледі дейтін болса, бірінші духа намазын оқы дейді. Екінші осы уақытта білім ал, немесе жаңағы ауырған бауырың болса барып жағдайын сұра, біреуге қол ұшын бер дегендей осындай нәрселер. Екінші. Үшінші уақыт ол не? Жалпы жаңағы духаның біткен уақыты мен зәуәл уақытына дейін. Зәуәл уақыты не? Бесінің кіру уақыты. Осы екі аралықта не істейміз дейтін болса, бұл екі аралықта жалпы өзінің қажетіңді өтейтіндей базарға бар, болмаса басқа нәрселерді істе деді. Екінші бұл қайлула уақыты. Яғни адамның тынығып демалатын уақыты. Міне осы уақыты жөнінде хабарда, мысалы хадистерде негізі нелер келеді, деректер келеді. Егер де осы уақыттарда кішкентай бір сағат тынығып алатын болса, онда ол түнде намаз тұруға, намазға тұруға оған үлкен көп не болады, септігі болады деген. Сондықтан да соны, яғни түнде тұрау мақсатында ұйықтайтын болса, иншалла түнде сергек болып тұрады. Мысалы жаңағы тарихқа көз жүгіртетін болсаңыздар, табиғиндар, Абу Ханифалар түнімен не намаз оқыған, сонда олар ұйықтамайды ма? Алла тағала берекесін беріп қойды ол кісілердің, қарашы. Міне олар осы пайғамбарымыз сүннет бойынша жүрген. Міне қайлула уақытында мысалы бір сағат ұйықтатын болсаң, түнде 3 сағат 4 сағат ұйықтағанмен тең деген. Сонда ұйқының берекесі ол. Осындай ниетпен кейін зәуәлден кейін, яғни бесінің уақыты. Бұл өте қысқа уақыт, әрі ең абзал уақыт деген. Міне азан айтылғаннан кейін бесінің несін сүннетін оқимыз. Пайғамбарымыздың хадисінде баяндағанда кімде кім 4 рәкағат намазды бір сәлеммен оқитын болса, ол кезде не аспанның қақпасы ашылады, дұғасы қабыл болатын кез деген. Бесінді кейін не парызды жамағатпен оқысын, одан кейін сүннет, одан кейін тағы да бекітілмеген тағы сүннеттер бар.
Мұны осы аралықта осы құлшылықты орындайды. Кейінгі несі өрті ол сол бесінің уақыт біткеннен кейін асырға дейін. Бұл аралықта жалпы иғтикаф қылсын дейді. Немесе өзінің басқа да шаруаларын орындасын. Болмаса жаңағы кейбіреулер айтады, қайлула уақытын ұйықтамаса ол кезде, осы кезде де ұйықтасын, бірақ бет алды ұйықтай бермесін. Өмірінің үштен бір бөлігі негізгі ұйқыдан тұратын болса, тағы да оған плюс қоса беріп, өлексе болып қалмасын дегенде. Кейінгі асырдың уақыты, күн батқанға дейін. Бұл уақыттарда қандай құлшылық орындайды дейтін болса, білесіздер, асырдан бұрын қандай намаз оқылады? Бекітілмеген намаз, кім деген пайғамбарымыз айтқаны, екінші намазының алдынан бұрын 4 рәкағат оқитын болса, иншалла Аллах оны рахметіне алсын деді. Пайғамбарымыздың осындай дұғасына, осындай дұғасының берекетіне ұмтылу мақсатында намаз оқытмаса ол мұстахаб, оның сауабына ие болады, иншалла. Одан кейін негізгі екінші намаздан кейін нәфіл намаз оқуға оқылама оқылмай ма? Мәкрух ол уақытта. Сондықтан да бұл жерде не істейді дейді? Жаңағыдай тәсбих тартады, зікір айтады, құран оқиды, сол сияқты не? Пікір жүгіртеді. Енді күн батып атқанда негізі өте не? Берекелі уақыт деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам таңғы және кешкі дұғалар, иә, үйреткен дұғалар бар. Соларды айту. Құранда да келеді. Таң күн шығып атқанда, батып атқанда деген уақыттарды. Осы жөнінде көп аяттарда баяндалады. Сондықтан ол жерде көбінше истиғфар айту. Күн батып атқанда. Бұл міне күндізгі уірттар жетеуі. Түнгісі күн бату, яғни шам мен құптаның арасы. Бұл жерде қандай намаз бар, білесіздер ме? Шам намазын оқып болғаннан кейін әуабин намазы бар. 6 рәкағаттан оқыла бере 20 рәкағатқа дейін. Бұл әуабин дегенде тәубе етушілердің деп, кейбір риуаяттарда әуабин намаздар ол дұха намазында да оқыла береді. Бірақ көбінше ғалымдар осы не шам намазынан кейін деген құптаменің арасында. Бұл бірінші өрт болса, екінші құптан намазының уақыты, яғни құптан намазын оқып болып жатқанға дейінгі уақыт. Сүннетін оқисың ба, өтірді оқисың ба, тағы басқа да құлшылық қыласың ба? Кейіне үшінші несі басталады, кезең ол ұйықтау дейді. Ұйықтау да құлшылық па? Құлшылық емес па? Құлшылық қай жағынан, не жағынан? Оған ол жөнінде ғалымдар не деген? Кімде-кім шынайы ықласпен дәрет алып, сол намаз оқып ұйықтайтын болса, оның төсегі мешіт, тынысын бәрі тәсбих болады деген ғалымдар бар. Ұйқының өзінің әдептері бар, қалай ұйықтау керек. Оны имам ғазали келтіріп қойған, оның әдебі бар, оң жамбаспен жату дегендей, дәретпен жату, зікірмен жату дегендей. Міне осындай нәрселер қыблаға қарап, иә, білесіздер оң жамбаспен. Міне осындай не ұйқының өзіне болып тұр, құлшылық болып тұр. Кейінгі несі өрті ол түннің жарты бөлігінде тұр. Яғни бұл да өте құлшылығы еселенетін періштелер куә болатын нелер, орындар, уақыттар. Сол кездерде не құлшылық қылып қалу керек. Бұл түннің алтыншы бір бөлігіне дейін жалғасады, ал сол алтыншы бөлігінде бұл тәхәжжүдтің уақыты. Бұл жөнінде білесіздер, Құранда да баяндалған, уабил асхаруһум йастағфирун, таңсәріде олар дұға етеді деген, истиғфар сұрайды Алладан деген. Пайғамбарымыздың түннің үштен ақырғы бөлігінде не деді? Алла тағала періштесін түсіреді. Кімде кім дұға ететін болса, дұғасын қабыл етеді, сұрайтын болса, сұраған нәрсесін береді дегендей. Міне осындай хадистер баяндалған. Оның яғни өте берекелі уақыт екенін меңзейді оның бәрі. Әрі түнде тұрып намаз оқитын болса адам тып-тыныш, жүрегі де орнықты болады. Ешнәрсені ойламайды. Тек қана Раббысының алдында, құзырында тұрғандай болады. Қазір күндіз мысалы намаз оқисың, дұға етесің, мынау мына жақты жүгіріп өтіп кетеді, ана жақтан біреу сені шақырады, былай сұрап сұрап жатқан нәрсең не сұрап жатқанын ұмытып қалатын жағдай болады кейде. Міне осындай адамның миы ашитын уақыттарда ал жаңағы тахаджуд сондай уақыт екен. Алла субхану ва тағала дұғасын қабыл етеді. Періштелер оған куәгер болады деген міне.
Бешілер көгер болған кен оның дұғасында әмин деп тұрады. Міне осындай нәрселерді. Балалық, яғни балиғат жасына жеткеннен бастап, құлшылыққа бейім болып, осындай нәрселерді рет-рет деп орнына қойып қоятын болса, иншалла оның соңы жақсы болады. Сондықтан да бұл жерде имам ғазали, кім, Ибн Атаискандариді айтып жатқаны, кімнің бастапқы уақыты жарқын болса, соңы жағында да жүзі жарқын болады деген. Жүзі жарқын болады деген.